Arkal қаласындағы Ыбырай Алтынсарин гимназиясының тозығы жетіп тұр. Өткен ғасырдың 70-ші жылдары салынған ғимарат білім беру талаптарына сай келмейді. 20 жыл бұрын қала басшылығы жаңа типтік мектепті ұстап тұру тиімсіз деген желеумен оны бұзып тастап гимназияны осында көшіртіпті. Содан бері жергілікті балалар жұпыны да жайсыз ескі ғимаратта білім алып жүр. Тілшіміз Мағауия Қалиевтің репортажы. Едендері сықырлап, бөлмелері құрттақтаймен бөлінген сыныптар ескі және тар екені көрініп тұр. Қабырғалардың жұқалығынан көрші бөлмеден сөйлеген дауыстар анық естіледі. Тарс бекітіліп тасталған ағаш терезелер нөме ашылмайды, яғни желдетіліп ауасы тазартылмайды. Соған қарамастан қыста мектеп іші суып кетеді дейді оқушылар. Былай обычно мектеп формасымен сыртына күртеше киіп отырамыз қыста. Қатты салқындау болғанда куртка киіп отырғанымыз болады. Ал мектеп директорының айтуынша жауын жауғанда төбеден су ағады екен. Қабырғаның бәрі жаңғыш материалдармен қапталған. Сондықтан төтенше жағдай қызметі жылда айыппұл салады. Инженерлік желінің бәрі шіріп тұр. Бізде оқу процесі болып жатқан кезде май айында, мамыр айында мына жерде бір батарея жарылып, мысалы, су сондай үлкен напормен бірінші этажға дейін барып, сондай оқу процесін сол уақытта тоқтатқанбыз болатын. Тоқтаттық, сондай да жағдай болды. Жалпы облыста 500-ге жуық мектеп бар болса, соның 66%-ы шағын комплекті. Арасында мерзімі тақаған, күрделі жөндеуді қажет ететіндері аз емес. Оның бәрі 2025 жылға дейін кезең-кезеңмен жүйелі түрде іске асады дейді білім басқармасындағылар. Мысалы, биыл 19, келер жылы 22 білім беру мекемесі күрделі жөндеумен қамтылмақ. 22 мекеме ол күрделі жөндеуді қажет ететін мекемелер, соның ішінде көбісі мектеп. Мысалы, бір ғана Арқалық қаласын алатын болсақ, осы Ыбырай Алтынсарин атындағы мектеппен қатар, мысалы, Ақбота деген балабақшаға да тағы бір мектепке жобалық сметалық құжатты дайындау үшін қаражат бөлінді. Облыстық білім басқармасы басшысының айтуынша, Арқалықтағы Ыбырай Алтынсарин гимназиясын күрделі жөндеуге 400 миллион теңгеден астам қаржы қажет. Биыл жоба жоғары жақта қолдау тапса, келер жылы жөндеуді бастаймыз деп отыр. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, қорытынды жаңалықтар.